АЭС қалай жұмыс істейді? Бұл жолы осы сұраққа жауап іздеуге талпындық. Өте қарапайым қайырсақ, бір технологиясы мынадай. АЭС-тің жүрегі саналатын ядролық реакторда атом ядросы ыдырайды. Отын ретінде негізінен байытылған уран пайдаланылады. Атом ядросы майда бөлшектерге ыдырағанда көп жылу бөледі. Сол жылумен су қайнатылады. Ол буға айналады. Бу турбиналарды айналдырады. Ал турбиналар электр энергиясын өндіреді. Бұдан да қысқа тұжырымдасақ, АЭС ядролық энергияны жылу, жылу энергиясын механикалық энергияға, ал механикалық энергияны электр энергиясына айналдырады. Раушан Сайлауқызы мамандардан интервью алды, ғылыми көпшілік материалдарды оқыды, сөйтіп өзі сюжет дайындады. Жалпы реактор қалай жұмыс істейді? Қауіпсіздігі, экологиялық әсер мен экономикалық болжамдар, отын мен қалдықтардың сақталуы сияқты бірнеше сауалдарға жауап іздеп көрсек. Қазақстан екі тізбекті су-сулы реакторын салуға ниетті. Екі тізбекті деп отырғанымыз, екі контурлы, яғни реакторға бір-бірімен жанаспайтын екі құбыр жалғанады. Ядролық реактордың белсенді аймағына уран отыны салынған соң, ол бірден ыдырап, жылу бөле бастайды. Жылудың әсерінен бір контурдағы су 320 градусқа дейін ысиды. Қатты қызған контурдағы судың жылуы екінші контурдағы суға әсер етіп, бу пайда болады. Бу турбиналарды турбина электрогенераторларын айналдырады, нәтижесінде тоқ пайда болады. Екінші контурдағы айналып жатқан жылу тасымалдағыш ол су, е. Осы суға бірінші контурдағы сұйықтықпен араласпай, тек қана жылу ғана берілетін болады. Осы екінші контурдағы шыққан жылу ол турбинаны айналдырады. Өз кезегінде осы турбина генераторларды айналдыратын болады. Генератор магнит өрісін тудырып жатқандықтан электр өрісін де тудырады да, осы электр өрісі бізде кернеулікті береді. Кернеулік дегеніміз ол тоқтың көзі. Ғалымдар мұны қымбат шайнек деп те салыстырады. Шайнектің буы секілді АЭС мұнараларынан шығатын түтін де осы бу екенін ескерген жөн. Әлемдік тәжірибеге сүйенсек, бір реактор тәулігіне 30 миллион киловатт тоқ өндіреді. Бұл 600 мың пәтерді электр энергиясымен қамтуға мүмкіндік береді. Мәселен, Қазақстанға қуаты 1-2 гигаватт болатын атом электр станциясы салынса, 1-1,5 миллион халқы бар қаланы электр энергиясымен қамтамасыз ете алады деген болжам бар. Тексерілген, қазіргі уақытта жұмыс өтілі бар заманауи технология ол 3+. Соны қарастырып жатырмыз. Енді оның басты ерекшелігі қорғаныш жүйесінде. Яғни бұл жерде активті, пассивті қорғаныш жүйесі деген бар, сплинкерлі қорғаныш жүйесі деген бар. Әлемдегі ең алғашқы реакторды ядролық физика маманы Игорь Курчатов ойлап тапқан деседі. Ол бұл идеясын 1948 жылы ұсынып, 1954 жылы КСРО-ның Обнинск қаласында алғашқы атом электр станциясы іске қосылды. Қуаты 5 мегаватт. Кейін бұл орталық күллі әлемнің назарын аударып, мұражай тәрізді алаңға айналған. Бұдан соң реакторлардың құрылымы да өзгере бастады. 1, 2, 3 және 3+ буынды реакторлар пайда болды. Әлемдегі 415 реактордың 200-ден астамы осы 3+ технологиясын қолданады. Осы соңғы технологияға қатысты бірде бір апат тіркелмеген. 3+ деген буынды реакторлар осы 2000 жылдан бері қарай салынып келе жатқан реакторлар. Расы керек, әлем бойынша ең озық технологиялар осы АҚШ, Қытай, Франция болсын, Ресей болсын осы мемлекеттердің тізгінде. Қауіпсіздігі. Атом электр станциясы десе, адамдарда фобия бар екені жасырын емес. Ең әуелі қауіпсіздігіне алаңдайды. Әрине, тарихтағы жағдайларды еске алсақ, мұның себебі де түсінікті. Мамандар қазіргі реакторлар құнының 50% қауіпсіздігіне жұмсалады деп отыр. Мәселен, Қазақстан қарастырған АЭС құны орташа есеппен 12 миллиард долларға бағаланса, 6 миллиард нысанның қауіпсіздігіне жұмсалады. Активті аймақтың мәселен қандай да бір жағдай болып, балық келіп кетіп жатқан болса, қоршаған ортаға әсер етіп кетпейтіндей, ол жерде тұзақ бар астында. Ондай технология бұрын соңды қолданбаған. Яғни бірінші, екінші буындарда ондай қорғаныш жүйелері жоқ. Сол себепті де қазіргі реакторлардың бағасының 50% осы қорғаныш жүйесіне жұмсалған болатын. Адами басқаруды 80%-ға дейін төмендетілген, оның автоматты басқаруға алып келіп соғат десек те болады. Мысалы, бұны қарапайым тілмен осы тұрмыста аналогия келтіретін болатын болсақ, біз машина айдап келе жатып, бағанға соғыла қалған кезде, машинеде бізде қауіпсіздік жастықтары жұмыс істей келеді.
тура сол секілді осы атом электростанцияларында соның ішінде реакторларда осында қауіпсіздік шаралары қарастырылған деп айтуға болады. Яғни қазіргі АЕС-тердің технологиясы да бұрынғы апаттардағы қателіктер ескерілген. Әсіресе 3-3 плюс буынды реакторлар апаты 10 миллион жылда бір рет болуы мүмкін деп топшыланады. Табиғи құбылыстарға да төтеп беретін қауқары бар. Ұшақтың үлкен жылдамдықпен келе жатып, құлауы да бар, контейнмент оған шыдап береді. Мәселен, 9 балдық жер сілкінісіне де шыдап береді. Қандай да бір апаттың болу ықтималдығы өте төмен. Атом электростанциясына ураннан бөлек плутоний, торий изотоптары отын ретінде пайдаланылады. Басым бөлігі уранды қолданады. Мәселен, 1 грамм ураннан тәулігіне 1 мегаватт энергия өндіруге болады. Кореялық 1400 мегаваттық станция бір реакторға 240 дана капсула қолданады. Ұзындығы 4 метр болатын бір капсуланың салмағы 640 килограммнан асады. Капсула 900 мыңдай уран таблеткалармен толтырылады. Уранның тырнақтай ғана бір таблеткасының өзі 15 тонна көмірдің энергиясын беруге қауқарлы. Ал станциядағы отын 1,5 жылда бір рет ауыстырылады және жалпы процесс 1 аптаға созылады. Отын құю үшін реакторлардың жұмысы толық тоқтайды. Осы орайда радиоактивті қалдықтар қайда сақталады деген заңды сауал туады. Бірінші мәселе ол қалдықтарды біз қайтадан өңдеп, отын ретінде қайта жаға аламыз деген. Оның арнайы сақтайтын өзінің технологиялары болады. Радиоактивті қалдықтарды барлығы жиналып, бір қорапшаға салынып, оның мөлшері өте аз көлемде. Ол физикалық қорғаныс арқылы өзінің сақталатын жерінде тұра береді. Экология. Әлемдік ғалымдар атом энергетикасының жаһандық жылынуға қарсы күрес құралдарының бірі деп санайды. Мамандардың пікірінше, АЕС көмірқышқыл газын, метанды және басқа да парниктік газдарды шығармайды. Атом электростанциялары қоршаған ортаға зияны жоқ. Оны біз жаңағындай қарапайым ғана жылу электростанцияларымен мәселен салыстыратын болсақ, ол жерде көмір қышқыл газының мүлдем бөлінуі мүлдем жоқ. Экономика. Экология түсінікті. Экономикаға қандай пайдасы бар? АЕС тек энергия өндіреме деген сауалдарға мамандар былай жауап берді. Тек қана электр энергиясын ғана өндіріп қоймайды. Бұл сол сонымен қатар мемлекеттің экономикасын көтеруге, оны диверсификация жасауға, сонымен қатар ғылыми прогрестің және осы атомдық физика ғылымының дамуына қосатын үлесі орасан зор. Атом электростанциясы бізге не алып келеді? Кем дегенде 8-10 мың тұрақты жұмыс орны пайда болады. Сол жаңа атом электростанциясы соғылу барысында, атом электростанциясы кемінде 60 жыл жұмыс істейді. Сол жұмыс істеу барысында біздің салық ретінде тағы да халықаралық практика 2,5-3 миллиард ақш доллары тек салық түрінде түседі үкіметке. Және де 2 мың адам эксплуатация барысында жұмыспен қамтылады. Үлкенде 10-15 мың адам тұратын болса, ол жаңадан жолдар салынады, жаңағы өзінің социалды объекттері бар, инфрақұрылым объекттері бар, кіші және орта бизнесті істейтін мамандар бар. Соның барлығы үлкен эффект, мультипликативті эффект әкеледі экономикалық жағынан. Атом электростанциялары уран таблеткаларын салғанда болмаса, қалған уақытта жұмысы тоқтамайды. Бір рет қосқан соң реактор 24-7 күн электр энергиясын өндіреді. Қазақстан 1200 мегаваттық нұсқасын қарастырып отыр. Бұл елдегі 3 зерттеу реакторынан 200 есе үлкен.